Ассалаумағалейкум, достар, қалайсыздар? Бүгін біз қауынды кесуге арналған жегене жасайтын боламыз. Ол жегене жасау үшін бізге мынандай шыбық керек, және метр керек, және балта керек. Ал енді видеоға кеттік. Достар, біз ағашты метрмен өлшеп 70 сантиметр қылып кесіп алдық. Бұл 70 сантиметр жембайдың болатын. Әр қауындардың метрлері әртүрлі. Сол үшін үстеміз қазір. Енді бұны осылай бүйтіп орап, бүйтіп жегеннен өлшейтін қыламыз. Қалай? Ал мінекей, біздің жегенеміз дайын. Біз жегенені осылай 70 сантиметр қылып алып, кейін мына жеріне жаман гүлмен қысып байлап қойдық. Ұнаса, лайк. Келесі видеода біз қауынды қалай жырту керек екенін көрсетемін. Менің қауындарым жақсы болып шықты. Сау болыңдар.